Инновациялық Еуразия университетінің Жоғары Екібастұз колледжі 10 жылдан астам техникалық және кәсіптік білім берудің бағдарламаларын жүзеге асыруда. Сонымен қатар, біздің колледж Екібастұз өңіріндегі болашақ үздік педагогтарды даярлайтын, еңбек нарығында сұранысқа ие жалғыз оқу орны. Болашақ мамандарды даярлау сапасын өзінің кәсіби шеберлігін үнемі жетілдіріп отыратын жоғары білікті оқытушылар құрамы қамтамасыз етеді. Оқу мерзімі базаға және таңдаған мамандығына байланысты 2 жыл 10 айдан 3 жыл 10 айға дейін өзгереді. Біздің колледж бюджеттік және ақылы негізде келесі мамандықтар бойынша мемлекеттік және орыс тілдерінде оқытылатын болашақ мамандарды дайындайды: мектепке дейінгі тәрбие және оқыту, бастауыш білім беру педагогикасы мен әдістемесі, негізгі орта білім берудегі тіл мен әдебиетті оқытудың педагогикасы мен әдістемесі, информатика, дене тәрбиесі және спорт, ақпараттық қауіпсіздік жүйелері, электр жабдықтары, кітапхана ісі, есеп және аудит, құқықтану, банк және сақтандыру ісі. Кадрларды даярлау бойынша үш бөлім бар: мектепке дейінгі тәрбие және бастауыш білім беру бөлімі, көп салалы бөлім және негізгі орта білім беру бөлімі. Қазіргі заманға сай материалдық техникалық базамен жабдықталған. Студенттерге арналған түрлі үйірмелер мен спорт секциялары да жұмыс істейді. Бюджеттік орындар, жеңілдіктер және 100% жұмысқа орналастыру қарастырылған. Колледж студенттері қалалық, облыстық, республикалық және халықаралық деңгейдегі жарыстардың, конференциялардың, спартакиадалардың белсенді қатысушылары және жеңімпаздары. Қазіргі таңда түлектер еңбек нарығында сұранысқа ие және әртүрлі кәсіпорындар мен ұйымдарда табысты жұмысқа орналасуда. Түлектердің сұранысы бос орындар жәрмеңкелерінен шақырулар, жұмысқа орналасу туралы ақпарат, жұмыс берушілермен кері байланыс арқылы расталады. Сонымен қатар, біздің түлектер мемлекеттік қызметкер, іс қағаздарын жүргізуші, кітапханашы, бағдарламашы, мұғалім және тәрбиеші, тренер, редактор, оқу орталықтарында репетитор, мемлекеттік және жекеменшік құрылымдарда аудармашы болып қызмет атқарады. Орта кәсіптік және техникалық білім туралы диплом алғаннан кейін түлектер алдында өздерін одан әрі дамытуға жол ашылады. Соның бірі ИНУ-де білімдерін жалғастыра алады. Инновациялық Еуразия университетінің Екібастұз жоғары колледжі сіздерді күтеді.